Мәскеуде дүлей дауыл, 13 адамның өмірін қиды. 140-қа жоқ тұрғын жарақат алып, дәрігерлер көмегіне жүгінген. Секундына 22 метр жылдамдықпен соққан жел жарнама бағаналарын ұшырып, үйлердің шатырын жұлып әкетті. Талдарды тамырмен қопарып, көліктерді аударып тастаған. Ауа райының күрт құбылуынан күн бірден суытып, жаңбыр шелектеп құйды. Қала билігі табиғи апатқа байланысты шаһар тұрғындарынан мүмкіндігінше көшеге шықпауға шақырды. Ал дауылға қатысты қауіп деңгейі 3-ші дәрежеге көтерілген. Билік өкілдері мұндай халапат дауыл 2001 жылдан бері болмаған айтады.